Павлодар облысында пробация қызметі сотталғандарды бақылауға арналған заманауи технологияны іске қосты. Нақтырақ айтқанда, істі болғандар бұдан былай электронды білезіктердің көмегімен бақыланады. Олардың жүрістірісі мен әр қимылы арнайы жүйе арқылы қадағаланады. 32 жастағы Айбек алаяқтығы үшін істі болған, сот шешімімен 3,5 жылдық мерзімге шартты түрде бас бостандығынан айырылған. Бұдан былай оның қозғалысы электронды білезіктің көмегімен бақыланады. Темір тордың ар жағында жүргенше осылай бақылауда жүргенім жақсы. Қазір заң бұзбайым, пробациялық бақылауда болсам да жұмыс істей алам. Білезік ыңғайлы, аллергия тудырмайды, әрі жеңіл. Өңірдің пробация қызметіне 100 электронды білезік бөлінді. Заманауи құрылғы ауыр қылмыс жасағандармен жүйелі түрде заң бұзғандарға арналған. Мамандар жазасын өтеушілерге құралды пайдалану бойынша түсінік береді. Істі болғандар білезікті қиратса, тиісті шара қолданылады. Электронды білезік бір жылдық мерзімге арналған. Сотталғандар жазаларын өтеу тәртібін бұзса, бізге бірден дабыл түседі. Біз өз кезегімізде сотқа шағым түсіреміз. Кейін сотталушы бас бостандығынан айырылып, түзету мекемесіне қамалады. Ақмола облысында өткен жылы бостандығына шектеу қойғандар арасында 40-тан астам бұзушылық тіркелді. Ал жыл басынан бері пробациялық бақылаудағылар 10 рет тәртіп бұзған. Мамандар электронды жүйе осындай деректі азайтады деген пікірде. Электронные браслеты облегчили. Заманауи құралы пробация жұмысын жеңілдетеді. Сотталғандарды күндіз-түні бақылаймыз. Арнайы бағдарлама арқылы сотталған адамның қайда жүргенін көріп отырамыз. Электронды бақылау құралдары түрмеге қамауға алудың орнына қолданылады. Ал біздің жағдайда пробациялық бақылаудағы сотталғандарды бақылауға арналған. Электронды бақылау құралдары түрмеге қамауға алудың орнына қолданылады. Болашақта бас бостандығынан айыру орындарында қамаудың баламасы ретінде қаралуы мүмкін. Еліміз бойынша 2,5 мың Близик Холданста. Ахмарал Исимханова, Аслан Абуталипов, Марат Игликов, Хабар 24.